Сіздерме балалар, бүгін сіздерме өтетін тақырыбымыз текше тік бұрышты параллель пипет. Шаршы дегеніміз не? Текше дегеніміз не? Текше ол барлық жағы шаршы болып келетін көлемді фигура. Яғни, нандай төрт бұрыш, әміне? Осы шаршының қанзар, алты жағын, 1, 2, 3, 4, арты 5, 6. Алты жағы, 12 қыры. Қыры дегеніміз не? Қыры дегеніміз мынау, екі денені қосып тұрған кесіндіні айтады екеміз бе. Осының бәрі қыры деп айтылады екен. Текшенің 12 қыры болады екен. Енді төбесі, оның 8 төбесі болады екен. Төбесі дегеніміз, яғни бір-бірінің қосып тұрған нүктелерін айтады, яғни төбелерін айтады екенімізде. Мына жерде бір төбесі бар, екі төбесі, 3, 4, 5, 6, 7, 8 төбесі бар екен. Енді бірінші есепке қараңыздар. На жерде фигураларда да әр түрінен қанша фигура бар деп тұр. Бұл жерде міне екі текше, екі дөңгелек бар екен. Текшенің бір ескеретіні барлық ұзындығы да, ені де, биіктігі де бәрі бірдей болады екен. Яғни барлығы теңдей болады екен. Не, мына жерде қарасаңыздар, мына екі сары түспен берілген, ол осы текшенің асты және үсті. Мына қызыл түспен берілген, ол екі жаны екен. Жасыл түс, оның бүйірлері, қырлары екен. Енді екінші есепке қарайық. Текше туралы білімді пайдалана отырып, түтіктермен ермексаздан текшенің моделін жаса, және сол модельдің қалай құрылғанын алгоритмін жаса дейді. Яғни алгоритм дегеніміз сөзбе сөз сол істің болғанын рет-ретімен айту, я? Мына есепті, екінші есепте бізге міне шаршының суреттері берілген. Осылай құрастырамыз. Бірінші, алты түрлі ақпарақ аламыз. Алты ақпарағымызды жасылға, қызылға, ашық қызылға бояп аламыз. Бірінші, алды мен артын, яғни екеуін жасыл, екеуін ашық қызыл, екеуін қызыл қып бояймыз да. Енді жасыл түсін алды мен артына қоямыз. Алды мен артына қоямыз, тура солай екеу бір-біріне қарама-қарсы. Екі жанына, жанына екінші жанын қызыл қыламыз. Енді төбесі және астын ашық қызғыл түс қыламыз. Сонда біздің шаршымыз дайын болды. Яғни бірінші парақты аламыз, үш түрлі түске бояймыз, түстері бірдей қағаздарды бір-біріне қарама-қарсы орналастырып шығамыз, екі төбесін солардың үстіне қойып құрастырады екенбіз. Оның алгоритмі осылай жазылады екен. Көшіріп алыңыздар. Енді үшінші есепке қараймыз. Дизайнер түсті қағаздан 6 дана көк, 4 дана қызыл қорап жасады. Бір қорапқа 36 сантиметр квадрат қағаз жұмсалған болса, барлық қорапқа қанша қағаз қажет болды дейді. Енді қараңыздар. Бізге бірінші қанша қағаз жұмсалды деп тұр, қанша түс. Ол үшін біз 6 мен 4-ті қосып аламыз. 6 мен 4-ті қоссақ 10 шығады екен. Енді сол 10 қорабымызды 36-ға көбейтеміз. Сонда қанша қағаз қажет болғанын білеміз. 10-ды 36-ға көбейтеміз. Сонда оңай түрі 36-ны бірге көбейтеміз 36, 10-ның 0-ін әкеп бірге қоямыз. Сонда 360 сан шығады екен. Әй есімі де дәл осылай шығарады. Тек қана
әйдебі. Мынау 6 мен 4-ті 10 шығатындай басқа шағып жаз дейді. Яғни, теңі 10 болады, бірақ қалған қосылғыштары басқа сан қыл дейді. Мысалға, 6-ны 3 деп алайық, 4-ті 7 деп алайық. Сонда 3 пен 7-нің қосындысы 10 болады екен. 3-ке 7-ні қосамыз, 10 болады екен. Енді осы 10-ымызды көбейтеміз 36-ға. Сонда жауабы 360 саны шығады екен. 4-ші есеп. Үлгі бойынша тексенің жазбасын қалай әзірлеуге болады? Еді және на 2 шаршыны қалай жасалуын түсіндіріп өтіңіз дейді, қалай құрастырамыз. Ол үшін түстеріне мән берейік. Бірінші шаршыны сары түсін ортаға қойып аламыз. Яғни оның артыда сары түске енді деген сөз. Мен екі қызылды үстіне және астына қояйық. Екі жасыл түсті екі жанына қояйық. Сонда біздің міне текшеміз құрастырылды. Дұрыстап салып көрсетіңіздерге. Шашымыз дайын болды. Дәл солай екінші кестеге қараймыздар. Бұл жерде байқасаңыздар. Әр кестенің ішіне сандар мен точкалардың саны көрсетілген. Мына жерде мысалы 1 точка тұр, мына жерде 5 точка тұр, мына жерде 3, 6 точка тұр, мына жерде 4 точка, 2, 3 точка. Енді осыларды орналастырып шығайық. Ол үшін бір точкамыз ортада тұрады. Оған қарама қарсы 5 таңбалымыз тұрады. Қарама қарсы бетіне мынаны орналастырамыз 5-ті. 2 төбесіне 1, 5, 2, құрымен асты кетті, 3, 2 жанына 6 мен 3-ті орналастырамыз. Сонда шашымыз дайын болды. 5-ші. Енді бой сергітіп ойнап алайық. Әр шаршында, әр текшемізде, әр бетінде сандар жасырылған. Осы шаршымызды лақтырғанда қай сан бізге қалай шығады? Осы екі бала ойнаймыз. Соны шыққан сандарын көбейтеміз. Мысалға, жан дос пен дос бол лақтырды дейік. Біреуінде 5, біреуінде 6 таңбалы шаршы шықты. Енді 5-ке 6-ны көбейтеміз, 30 шықты. Дәл солай мысалы Жанар мен Айгүл деп алайық. Жанар лақтырды, ода 3 саны шықты. Айгүл лақтырды, ода 5 саны шықты. Сонда 3-ке 5-ті көбейтеміз, қанша болады? 15 болады. Дәл солай өздеріңіз үйіңіздегі балдармен ойнап көріңіздер. 6-шы есепке қарайық. 6-шы есепте бөлінгіші белгісіз теңдеулерді көшіріп жазып, оларды шеш дейді. Бұл жерде бізде қарапайым теңдеу алтын өзіміз шығарып жүргендей. 1-шы есепті шығарайық. 5 көбейтілген С тең 250. С бұл бізде белгісіз айнымалы. Енді сыны табу үшін 250-ді 5-міз теңдеудің оң жағына түскенде бөлі болып түседі. 250-ді 5-ке бөлеміз. Сы тең 50 шықты. Тек терек 5-ті көбейтеміз 50-ге. Сонда 250 шығады екен. Есебіміз дұрыс деген сөз. Дәл солай 360-ті бөлі бі тең 9 дейді.
енді б тем 360-ты теңгенің жағына өткіземіз. Оны әкеліп 9-ға бөлеміз. Енді қараңыздар, мына жерде неге таңбамыз сол күйе түсті дейтін болсақ, егер берілген санымыз айнымалыдан бұрын тұратын болса, яғни айнымалымыз болып тұр ғой, бұрын тұратын болса, онда теңдеудің оң жағына өткенде айнымалы амалдарымыз сол күйі өзгерместен өтеді, яғни бөліміз сол бөлу күйінде өтеді екен. 360-ты 99-ға көбейтеміз, 40 шығады екен. Солай қалған есептерді шығарыңыздар. Жетіншіде ойын текшесінің қарама қарсы қабырғаларындағы нүктелердің қосындысын тап деді. Яғни қарама қарсы деп отқанымыз да 4, соған қарама қарсы қай сан көрсетілді? Мысалы 5 көрсетілді. 1, 2, 3, 4, 5. 5-ге 4-ті көбейтеміз, 20 саны шығады екен. Оны қалай білдіңіздер дейге? Сол үшін Инстаграмда шашы сызып көрсетейін міне. Осыларды қазір әрқайсысын цифрлап шығамыз. Мына беті 4-еу, 1, 2, мына жағы 3 болады, мына жағымыз 4 болады, осыған қарамаға сөйтіп 5 болады, төменгі жақ 6 болады екен. Осылай номерлеп аламыз. Бүгін сізге сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Сабақ сіздерге ұнаса, менің парақшама тіркеліп, осы қоңырауды басып кетсеңіздер, менің видеоларым көрініп тұратын болады. Сау болыңыздар, балалар!